қазір қоғамда енді ол өкінішке қарай жалғыз басты аналар деген мәселе туындап тұр да, яғни әкесіз өсіп жатқан балалар көп. Жаңа ағамыз айтқандай, бір әкенің әй дегені керек, бәрібір ер адам беретін белгілі бір витаминдер болады. Сол енді ондай ер адамы жоқ отбасылар ұлды қалай тәрбиелейді? Ол жерден сол сондай отбасыдан жаңағы бір ұлдың тәрбиесі бұзылып кетпей ма? Бұзылып кетпеу үшін не істеу керек? Жоқ, жалпы ең бірінші әйел адам бұл жерде жаңағы балаға әкесін ешқашан жамандамау керек. Ең бірінші кезде, қандай жағдай болғанда да балаға әкені жаман қылып көрсетпеу керек. Ол екеуінің арасындағы ұрыс, екеуінің арасындағы келіспеушілік, екеуінің арасында болған дүние балаға ешқашан әсер етпеу керек. Жалпы бала ерлі зайыптылар мысалға бақытты болу үшін баланы дүниеге әкелмеу керек екен. Сол бақытты отбасына бала келу керек екен. Сол сияқты жаңағы әке-шешенің несі балаға тимеу керек. Бұл бір. Екіншіден әйел адам менің балам, менің балам бүкіл жаңағы өмірін, дарын түгел балаға салып тастайды да, ертең сол баладан ответ жауап күтеді. Яғни ол үйленген кезде де өміріне араласады, ол жұмыс істеп жатса да өміріне араласады. Өйткені әйел адам өзінің бар несін сол балаға салып қойды. Бұл жерде әйел адам тепе-теңдікті жоғалтпау керек, өзін де жоғалтпау керек. Яғни өзінің де айналысатын ісі болу керек. Баланы меншіктемеу керек та. Бала менікі деген сияқты. Міндетті түрде бірінші кезекте ол баладан жаңағы маминкин сыночек деп жатады ғой. Мамасының баласы жаңағыдай нәзік. Сондай бір өмірге қалай десе болады, икемсіз, иә, бейімделмеген сондай балалар қалыптасады. Сондықтан балаға жаңағы ажырасқан жағдайда да бала мен әкесінің араласуына еш кедергі болмау керек. Қандай болсын ол әкесін, ол әкесінде ешкім оны жақсы көріп әкесінде болмайды. Сондықтан әйел адамдар бірінші өзін ұмытып кетпеу керек. Бүкіл нені балаға салып қойып, ертең баланың өміріне араласатын, одан соңында ажырасатын дүние осыдан болады. Яғни бұл бала, әйел мысалға екі адам үйленген кезде жалпы екі бөлек әлем келіп бір-біріне қосылып жатыр, бір-біріне әлі үйренбеген, бір-бірінің әлі тілін таппаған адамдар мына жақтан мамасы, жаңағы анасы араласып жатады, иә. Ал балаға ананың кез келген нәрсесі эмоционал түрде әсер етеді екен, қатты әсер етеді екен. Сол себепті әйел адамдар бала өсіріп отыр ма, қыз өсіріп отыр ма, өміріне қол сұға бермеуіміз керек. Олардың да өз таңдауы болу керек, олардың да өз өмірі болу керек. Және мен қатты бір не қылатын, ұл бала спортқа бармаған ұл бала ол дұрыс емес деп ойлаймын. Қандай жағдайда болсын спортқа бару керек бала, спортпен айналысу керек. Жігіт адам кәдімгі өзінің денсаулығы үшін, өзін қорғау үшін, енді әлем чемпионы болмаса да міндетті түрде ер жігіттерде спорт болу керек өмірінде.